Павлодар облысында Иса Бегишан Хазрет Мазар кешенінің маңында заманауи қонақ үй ашылды. Демалыс үйі тәулігіне 24 адамды қабылдай алады. Павлодар облысының киелік артасына 43 нысан енген осы тізімдегі ең маңыздыларының бірі мыңдаған турист пен зиярат етушілерді тартатын Екібастұз ауылдық аймағында орналасқан Исабек Ишан Хазрет Мазар кешені. Келушілердің ыңғайлы орналасуы үшін мазар жанынан 24 орындық заманауи қонақ үй салынды. Ақкөл елі ерте заманнан дініміз исламның осы аймақтағы алтын қазығы болған қасиетті мекен. Дана халқымыз елдің аты ер шығарады дейді. Сол себепте қазақ даласына ислам дінін негіздеп жаратушының ерекше тылсым күшіне ер болған Исабек Ишан бабамыздың алар орны ерекше. Руханият жолында тер төккен асыл бабамыздың есімі жылдар өтсе де ұмытылмайды. Біз бүгін жаратушының мейірімі түскен әулиелі Ақкөл өңіріндегі тағы да бір игі шараның куәсі болып отырмыз. Бұл ұлы күштің қолдауымен сіздердің ұйымдасқан жұмыстарыңызбен мүмкін болған қонақ үй құрылысы. Осы құрылысқа Ақкөл ауылын басқа асыл алыс жақын ауылдардағы азаматтар да белсенді қатысты. Көптің көмегімен бой көтерген ғимарат осы киелі мекенге келген жерлестеріміздің көңілінен шығары сөзсіз. Қадірлі жерлестер, осы игі іске қатысқан баршаларыңызды бүгінгі қуанышпен құттықтай отырып сіздерге алғысымды білдіремін. Исабек Ишан Хазрет қорының төрағасы Маңат Алғанбаров айтып өткендей, бір қабатты ғимаратта 8 бөлме мен ағартушының қолжазбалары қойылған музей бар. Жоба демеушілер қаражаты есебінен жүзеге асырылды. Құрылыстың негізі сметалық бойынша 66 миллион болатын. Ол кезде 21-ші салған кезде, бүгінгі күні құрылыстың общий бағасы 100 миллионға жақын ақша кетті. Оның барлығы халықтың спонсор дейді, демеушілердің есебінен салынды. Осында музей ашылды, ол атам бастан сол музейді көруге болады. Музейде Исабек Ишанның атамыздың барлық киімдері, оның қай жылы туғаны, оның шежіресі, барлық аталардың аталарымызға байланысты барлық жағдай сондай жасалған. Исабек Ишан Хазрет халық арасында аса қадірлі діни рухани қайраткер, философ, ағартушы әрі Машхы Жүсіп ұстазы. Хазрет мазар кешені Қылдыкөл маңында Екібастұз ауылдық аймағының Ақкөл ауылдық округі. Ақкөл ауылынан 18 шақырым жерде орналасқан. Келі орында екі мазар, мешіт, зиярат етушілерге арналған үй және қасиетті құдық бар. Іс-шара соңында Исабек Ишан Хазрет рухына арналған ас берілді. Айгүл Рахмжанова, Ертіс Ақпарат, Екібастұз ауылдық аймағынан.